Сәлем, құрметті достар! Бүгін бізде «Бір мақал, бір бауырсақ» айдары. Бізбен бірге болыңыздар. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Егер сіз бізден бауырсақ алғыңыз келсе, оның орнына бір мақал айту керексіз. Жарайды. Ас — адамның арқауы. Ас болсын, рахмет. Саламатсыз ба? Саламатсыз ба? Бізден бір бауырсақ, сізден бір мақал. Еңбек етсең, ерінбей, тояды қарның. Көп көп рахмет мына сізге. Ас болсын. Бізден бір бауырсақ, сізден бір мақал. Аха. Мал сақтама, ар сақта. Көп көп рахмет. Ас болсын. Рахмет. Тоқта, тоқта. Сәлем! Егер сен бізден бауырсақ алғың келсе, оның орнына бір мақал айту керексің. Өнер алды қызыл тіл. Подарка да маған да. О, біздің блогерлер отыр екен ғой. Сәлем, сәлем, қалайсыңдар? Бізден бауырсақ алу үшін бір мақалдан айту керексіздер. Мақал. Әдепті бала — арлы бала, әдепсіз бала — сорлы бала. Рахмет. Жақсы келінің қыздай, жақсы күйеуің ұлдай. Рахмет, ас болсын. Рахмет. Саламатсыз, апай? Бізден бір бауырсақ, сізден бір мақал. Білім инемен құдық қазғандай. Көп көп рахмет мына сізге. Ас болсын. Сұрақтар бітті. Бізбен болғандарыңызға көп көп рахмет, сау болыңыздар.